Барлықтарыңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз ашытқысыз 15 минутта дайын болатын пончик тоқаштарын, бауырсақтарын дайындайтын боламыз. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетіңіздер. Ең бірінші қамырымызды үйлеуге кірісеміз. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға шым тұзымызды салып, оның үстіне өзіміздің қалауымызша қантымызды саламыз. Мен бұл жерде үлкен ас қасықты пайдаландым. Үлкен ас қасықпен 3 ас қасық қант салып алдым. Оның үстіне бір жұмыртқамызды жарып, енді барлығын қант пен тұзымыз ерігенше жақсылап араластырып аламыз. Барлығын араластырып болған соң 200 граммдай, 250 миллиграммдай айранымызды құйып, оның үстіне жарты шай қасық содамызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Барлығын араластырып болған соң, оның үстіне 3 ас қасықтай сұйық майымызды құйып, тағы да барлығын араластырамыз. Електің көмегімен алып, ұнымызды бірден көп салмай, аз-аздан сала отырып, жабыспайтындай қамырымызды илеп шығамыз. Он минут демалған қамырымызды алып, дөңгелек қылып, қатты қалың қылмай, жұқа қылмай, орташа қылып жайып аламыз. Жайып дайын болған қамырымызды осылай пиаланың көмегімен, болмаса сіздерде қамыр кесетін форма болса, сол форманың көмегімен дөңгелек қылып, майда-майда қылып кесіп аламыз. Дөңгелек қылып кескен қамырымыздың ортасын осындай мен майонездің қалпағымен кесіп алдым. Сіздерде бөлетін форма болса, сол формамен кесіп алсаңыздар болады. Ыдысымызға майымызды құйып, қыздырып, дайын болған пончиктерімізді екі бетін қызартып, пісіріп аламыз. Міне біздің пончиктеріміз дайын болды. Өте дәмді болып, жұмсақ болып шығады. Ортасы толық піседі, шикі болмайды. Жасап көріңіздер, бізге ас болсын. Қалауларыңызша бетіне сахарный пудраны себуге болады. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Сау болыңыздар.